Сәлем баршаңызға! Бүгін сіздерге өте жеңіл салаттың рецептінен бөліскім келеді. Бұл салат дастарханда әдемі көрінеді және дәмі де керемет шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер және комментарияға пікірлеріңізбен бөлісті ұмытпаңыздар. Бізге қажетті жасыл пияз, оны жақсылап тураймыз. Одан кейін 2-3 жұмыртқа жеткілікті болады. Оны да 4 бұрышты кубик ретінде турау қажет. Жарты банка жүгері, одан кейін тунец. Бұл тунец 2 салатқа жетеді. Және чипсы, чипсы сырмен алған дұрыс болады. Міне 5-10 минуттың ішінде салат дайын болды. Дастарханға осылай қоясыз әдемілеп, одан кейін барлығын жақсылап араластыру керек. Ортасына майонез қоюды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.